Жылы жер құшақтан. Шығарылымның басында наурыз көже жақсы көрмеймін деп айтқан сәтіңіз бар еді. Группадан айтып, кастингтерге қатысып. Үйге қонақ келе жатқан кезде үйде жоқпын деп ақталып жасыра салу. Норм. Баршаларыңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Біздің айдарымызға қош келдіңіздер. Бүгін қонақта керемет әнші, тележүргізуші, актриса, суретші Салтанат Серкебаева апам менің. Сәлем баршаңызға, қалдарыңыз қалай? Қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Күшті көңіл күйім. Бүгінгі бағдарламадан не күтесіз? Тамақ күтем деп. Бүгін бағдарламадан тамақ күтем. Өйткені сен шақырғаныңа рахмет. Сізге рахмет келгеніңізге. Иә, тамақ жасайықшы деп. Бұйырса, қазір Нариман ағаның бастауымен барлық әрекет жасайтын боламыз. Бүгінгі шығарылым сәл ерекше, себебі мерекелік көңіл күйге орай әдемі сіздерге эмоция сыйлайды деген үміттеміз. Наурыз мерекесі қарсаңында шығып отырған бұл шығарылым. Осы шығарылымға сәйкес бүгін қандай тамақ пісіреміз, Нариман аға, соны айтып жүрсеңіз? Біріншіден наурыз көже, одан кейін бауырсақ. Классика бойынша? Иә, наурыз көже. Сіздер өздеріңіз наурыз көже пісіресіздер ме үйде? Міндетті түрде. Біз ұлыстың ұлы күні енді әрбір қазақ отбасында дайындалатын біздің ұлттық асымыз ғой. Бірақ әр өңірде әртүрлі дайындайтын. Әртүрлі дайындайды екенсіз. Сізде, сіз жақта барлық жердегідей 7 түрлі тағам қосады, бірақ кейбір жерлерде басқа 7 түрлі тағам қосады, бір жақтарда басқа. Мен өзім шын айтайын алғаш рет жасап көрейін дептім. Онда эксклюзив. Бірден онда Нариман ағаның мастер-классы арқылы үйреніп алайық. Мен де бірінші рет жасағалы тұрмын. Үйде тек мамамыздың, әжеміздің бастауымен жанында сығалап қарап жүреміз ғой. Иә, мен естідім бір жерде айранға жасайды деп естідім, ал бір жақтарда жаңағы еттің сорпасына пісіреді наурыз көжені, әр жерде әрқалай. Сізге сұрағым, онда біздің етіміз қайнағанша шамалы уақыт өткізейік мына жерде. Бізде бір 2-3 сағаттай уақыт бар. 2-3 сағат әңгіме айта тұрайық. Қазір наурыз көжемен бөлек біздер қазір бауырсақ жаятын боламыз. Себебі қандай наурыз көже бауырсақсыз дайындайды? Жалпы қазақтың дастарханы бауырсақсыз. Міндетті түрде тұратын ас мәзірлері. Біздің батыс өңірде қазір 14 наурыздан бастап көрісу күні тойланады. Сіздер жақта ондай біздер жақта жоқ. Жоқ, иә. Бірақ соңғы бір 5 жылдың ішінде сол бір республиканский масштабта мерекеге айналып бара жатқан сияқты. Соны тойлау, көрісу күнін. Өзінің бір мәні сондай өте тереңде жатқан керемет мереке ғой. Қыстан аман қалып, бір-бірімен қауышып, бауырлар бір дастархан басында жиналып, осындай бір керемет мерекелік көңіл күйге бір апта бойы дайындалады. Олай айтқанда. Күшті ғой? Иә, сіз жақтан наурыз мерекесін қалай дайындайды, қалай тойлайды? Мүмкін отбасыңызда бір ерекше жеке дәстүрлеріңіз бар шығар? Ондай наурызға байланысты ешқандай дәстүр жоқ. Бірақ мынау мысалы біз жаңа жылда 1-ші қаңтар күні 31-нен 1-не қараған түнде тойлаймыз ғой. Дастархан жасап бір-бірлерімізге сыйлық беріп деген секілді. Сондай дәстүр бар. Біз 22-ші наурыз міндетті түрде сыйлықтар береміз. Сол жаңа жылдағыдай. Қандай керемет? Иә. Біз жақта ондай жоқ екен, бірақ біздер міндетті түрде наурыз көжені дайындаймыз. Бәріміз барлық тума-туыс жиын, бәрі жиналып бір дастархан басында керемет көңіл күйде атап өтеміз. Иә, күшті. Ендеше бауырсағымызды пісіріп жайымен бастай берейік. Бізге қажетті құрамымызға келер болсақ, бізге сүт, су қажет болады, аштықы, сары май, ұн, және 2 қол. 4 қол. 4 қол. Бұл жолы. Салтанат ханым, сізге осы орайда сұрақ есіме түсіп жатыр. Сіз негізі мамандығыңыз биотехнология. Иә. Өнер жолына қалай келдіңіз? Неден басталды? Жалпы бала кезіңізден жаңа қызығушылығыңыз бар деп айтып жатсыз? Иә. Мен кішкентай кезімнен балабақшадан бастап ән айтып келе жатырмын. Әртүрлі іс-шараларға қатысып белсенді болып жүрдім. Одан кейін мектеп оқып жүрген кезде қалалық, облыстық жаңағы патриоттық әндер сияқты конкурстарға қатысып бас жүлделерге ие болып жүрдім. Одан кейін мектептен кейін
облыстық республикалық конкурстарға қатысып жүрдім. Сөйтіп кәдімгідей әншілік біраз жол жүріп тастадым мектеп оқып жүрген кезде. Одан кейін университетке биотехнология мамандығына түстім. Неге? Осы сұрақ неге? Иә. Бүкіл бала кезіңізден өнер жолына келе жатыр екенсіз. Иә, мен шын айтайын, зерттедім. Жаңа қаншалықты академияда оқитын болашақ әртістердің оқу графигін зерттедім. Өте ауыр екен. Актерлық шеберлікте оқып жүргендерде, эстрадный вокал кез келгенде, мысалы біз оқуға таңертең барып түске қайтамыз ғой, мысалы 5 сабағымызды оқып, олар таңғы 8-де кіріп кешкі 8-ге дейін кәдімгідей шаршағанша сол жерде жұмыс істейді екен, грубо говоря, жұмыс істейді екен. И мен қорықтым, содан жалығып кетем ба деп. Сосын анам кеңес берді, мүмкін медицина саласын оқып көресің деп. Жаңағы не бойынша, бір үйден бір дәрігер болған жақсы ғой деген классика бойынша. Сөйтіп жарайды деп сол жақты зерттедім. Биология мамандығын таңдап, негізі стоматолог болғым келді. Сөйтіп оған түсе алмай қалдым стоматологияға, өйткені Астанаға тапсырдыңыз ба? төрт қалаға да стоматолог деп жазған ғой, жаңағы УБТ-ден кейін белгілейді ғой. Ол дұрыс емес екен. Әртүрлі мамандық жазу керек екен, оказывается. Мен бәріне стоматолог деп жаза бергенмін ғой. Просто әртүрлі қалаға. Сөйтіп оған түсе алмай қалдым, бірақ биотехнология мамандығын таңдадым. Енді биология өте қызық болды, жаңағы мутация, селекция, әртүрлі Миоз, митоз. Иә, даже мынау сүт жасаудың өзі жаңа биотехнологияға байланысты. Сіздің мамандығыңыз ғой? Иә, нағыз, иә. Айран жасау, йогурттар жасау, сондай молочный әртүрліге бөлінеді өздері. Сөйтіп соған қызығып бардым, бірақ сонда да өнер жолында жүрдім. Университетке түсіп алсам да жаңағы группадан айтып, кастингтерге қатысып, сөйтіп Томириске өтіп кеттім кастингке. Оқып жүрген кезде? Оқып жүрген кезде, иә, 2-ші курста. Сөйтіп содан өтіп кетіп, сол киноға түсіп, кәдімгідей бағым жанып, тоқтай алмай қалдым одан кейін. Барлық бала кезгі өнер жолымды еске түсіріп қайтадан дейсіз ғой? Иә. Сөйтіп ары қарай қайтадан дипломды алып алдым, енді жақсы бітірдім. Сөйтіп дипломды алып, жұмыс іздеп көрдім. Көрейінші бе осы биотехнологиядан қандай жұмыстар бар деп. Иә, бірақ жақсы, шын айтайын, жақсы жалақысы бар жұмыс таппадым. Ол енді маңызды ғой, өмір болғаннан кейін. Сөйтіп ары қарай қайтадан өнеріммен айналыстым. Сол маған біраз жақсы атақ алып келді, абырой алып келді, материалдық жағынан да деген сияқты. Сонымен біз қазір қамыр илеп болды. Қалдық. Иә, болып қалдық. Алып тастайын. Жоқ, андағы ыдысқа салып қояйық бұны. Салып қойып, иә. Бұны бір 20 минутқа қойып қояйық. Кейбіреулер 1 сағатқа қояды, мен естідім. Жаңа ютубта ашып қараймын ғой. Әртүрлі рецепттер, әркім әртүрлі жасайды. Біреу 2 сағатқа қояды көтерілу үшін, бетіне май жағып бүйтіп. Біреулер 15-20 минутқа ғана қояды. Біз енді қанша уақытқа қоямыз? Көтерілгенше көреге. Жылы жер, мына жаққа жақындатып қоямыз ба? Жылы жер, құшаққа. Иә, мына жаққа осылай. Иә, пешке жақын. Салтанат ханым, қазақ қыздарының образы сіздің көз алдыңызда қалай болып елестейді? Негізі қандай болу керек деп ойлайсыз? Енді әдебиетті ашып қарасақ, кезінде қаншама ғұламалар барлығы айтып кетті ғой, қазақ қызының қандай еркін болғанын, 40 үй болып, барлық ауыл болып тәрбиелеген ұлды да қызды да. Сондықтан мен ең алдымен, мүмкін заманауи қазақ қызы туралы айтатын шығармын, ең алдымен еркін болу керек деп ойлаймын. Сөзіне де, ойына да еркін болып өскені қалаймын қыз балалардың. Андай қысылып, не қылып емес, жаңағы бір клеткаға отырғызып қойған сияқты. Ондайдың последствиялары тоже жаман. Егер қызды бүйтіп қысып ұстайтын болсаң, ол басқа бір бөтен адам бір жылы сөйлеп қалса, ол алданып қалуы мүмкін да сол адамға. Сөйтіп жаман жолға кетіп қалуы мүмкін деген сияқты әртүрлі историяларды естиміз. Сондықтан ең алдымен білімді, еркін болып өсу керек деп ойлаймын қыздар. Енді қыздар, мына етіміз дайын. Шығарамыз ба бұны? Біз мынау бидай жүгері пісіп жатқан кезде
біз тұз салуымыз керек па оларға дәмі келу үшін? Иә, әрине. Әлде ең соңында жаңағы бәрін бірге араластырғанда бірақ саламыз? Жоқ, сала беріңіз. Сала беруге бола ма? Салайық. Нариман аға салып қойды ау деймін, Или салып қойдыңыз ба? Жоқ, салайық. Тұз десе. Тұзым келе ғой. Енді ыдысын көрсетейік деймін. Өзі бірақ тұз бар ғой өзіде. Бұған реклама керек емес те шығар. Бір тұз, бір со. Мен жақында қызық нәрсе көрдім ғой. Сода, помните, андай өзі бірақ сода деген болатын еді ғой. Солар упаковкасын өзгертіпті. Ой, мен қайдамыз. Жоқ, просто цветін өзгерткен ғой, қара қылып. Қара? Иә, классический өзі всегда ақ болатын еді ғой. Соны бірінші рет өзгерткен. Ақ қызыл дейсіз ба? Иә, сондай жаңалық көрдім. Оны енді сөрелерден тауып алу керек. Иә. Біздің етіміз шығарып алдық. Қайнады иә, Нариман аға? Ет пісті. Бір ауыз тиіп алмадық па деп. Сондай бар ғой. Жалпы өзі дәм көрейік деп. Иә, ас үйде жүрген кезде көп аналарымыз тойып қалады ғой, тамақ жасап жүрді. Өйткені жаңағыдан анадан кішкене көреді, дәмі қалай болды, мынадан қалай, сонымен тойып қалады. Иә, бітті. Салтанат апа, біз қазір сізбен ойын ойнаймыз. Ойын жақсы көремін. Біз ойын ойнаймыз, Нариман мырза жүреді артымызда. Жұмыс істеп бізде. Ойнайтамын. Тура де гипертрофия. Осылай ойнай. Мынандай күшті. Мен жақсы көремін, ас үйден де яркий осындай нәрселер тұрады ғой. Болды аға. Иә, рахмет. Иә, просто ойнай бермей, қолдарым жұмыс істеп тұрсын деді ғой. Иә, жай тұрмаймыз. Қайта Нариман мырза андай үндемей нетіп жатыр да, мамалар кішкене. Бүйтіп қабағын тиіп тұр. Иә, ұрсы жүретін еді. Істеп тұрсыңдар әңгімелесіп деп. Сала салайық, натурал. Так, подожди, күте тұр. Біз бұның кубиктап тураймыз бәрін, иә? Иә, біз кубиктап тураймыз. Мына құрт па? Иә, бұл жидке құрт. Кайф. Біз бұдан көже істейміз. Иә, кайф. Қандай күшті. Сен кешірші оразасың ғой? Жоқ, вообще қандай. Да, нормально ма? Иә, вообще смело. Күшті ма? Күшті. Ата-енем Ақшатау жақтан, ол Аягөздің қасындағы ауыл. Енді сол жақтан келетін құрттар айтамаймын қандай болатын. Күшті. Семей өңірі. Тұзды? Қатты тұзды жақсы көрмеймін. Мынау қандай болып есептеледі екен? Бұл қышқыл. Қышқыл? Иә. Қышқыл? Сұйық құрт дейді ғой. Жидкий құрт. Иә, жидкий құрт. Дәмі күшті. Да? Иә. Тәттілеу ме? Иә. Мен мынандай құрттарды жақсы көремін. Мысалы, кішкене түрі қоңырлау болып тұрады ғой, сондайларды. Андай әппақ болып тұратындар дәмі басқаша болады. Мен дейтін андай әппақ тұзы бетіне шығып тұратын бет кристалдан сондай құрт жақсы. Да. Маған андайлар больше ұнайды екен. Сосын андай қатты болады ғой, мектеп кезде андай құрт жейтінбіз. Андай құрт жедіңдер ме? Сынғанша. Бүкіл жағың ауыр кеткенше, ана 5 сабақ бойы соны сорып отырасың, мұғалімге білдіртпей, мына жақта тұрады бүйтіп. Яқтан тұрасың. Ауыстырып, иә. Бәрінде болған шығар ондай енді. Иә, біздің жаңа сізбен ойнаймыз деген ойынымыз. Алдыңғы шығарылымдарды ойнадық. Норм или стрём. Қазір трендте. Трендтегі ойын. Кесе берейін, иә? Кесе берейін. Айта бер, давай, кеттік. Киноға тек қаражат үшін түсу. Бірінші сұрағымыз. Стрём. Стрём. Екінші сұрағымыз ұлттық дәстүрлерімізді білмеу. Норм. Ұлттық дәстүрлерді білмеу деген кішігірім стрём, но ничего страшного деп. Егер бәрін подряд білмесе. Себебі әр жерде әртүрлі, әр өңірде әртүрлі. Сондықтан барлығын 100% деген айтамаймын, но стрём. Сен ойынша қалай? Ол әрине стрём. Себебі біз білуге, өзіміздің ата-бабаларымыз жайлы зерттеуге міндеттіміз деп ойлаймын. Сол секілді осындай бағдарламаларда насихаттауға барымыз тырысамыз. Осы орайда үшінші сұрақ. Кеттік. Үйге қонақ келе жатқан кезде, үйде жоқпын деп ақталып жасыра салу. Норм. Папа алма дейсің. Папа алмаларымыз. Норм деп па? Жоқ, если егер бір 5-10 минут қана қалған кезде айтсам, ол, ну не знаю, норм. Қолым тимей жатқанда дейсің. Немесе үйде мен жоқпын, мысалы, физически. Бірақ олар келе жатырмыз деп айтады. Бірақ мен үйде жоқпын деп айтамын. Бірақ үйде бар бола тұра. Үндемей есіп жауып, светті өшіріп па? Жоқ, олай бір түрлі сияқтылар. Ондай стрём. Сен қалай ойлайсың? Өте стрём. Менің мама-папам, әжем ондай рұқсат бермейді. Иә, дұрыс. Стрём. Сондықтан келген қонақтар. Мен қалжыңдап айтып жатырмын, норм деп.
қонақтарды құшақтаймыз. Мен де келесі сіздің үйіңізге барып жатсам, Раушан неде жоқпын деп па? Жоға, қалжың ғой. білетін боламын, неге Жоқ. жоқ екеніңізді. Жоқ, мен реально жоқ болсам ғана айтамын. Да? Иә, конечно. Ай, көре тұрыңыз. Иә, көреміз десей. Иә, көреміз. Осы орайда біздер наурыз көжемізге 7 түрлі дәмдеріміз салып жатырмын. Сен қайсын салдың? Мен ақ сары жүгерлерді бидайды салып қойдым. Қазір жаңа пісіріп алған тарымызды саламыз. Біз барлық дәнді дақылдарды салдық. Енді етті салып жатырмыз. Салтанат ханым керемет қылып турап қойған. Әрбір текше бірдей көлемде, мөлшерде. Иісі мұрынды жарып, Күшті болып тұр. сілекейімізді дайындап жатыр. Асқазанымызды дайындап жатыр. Бұл енді токпоки емес енді. Бірақ одан кем емес. Одан 1000 есе артық болып тұр Мың есе ғой. артық. Тұз жоқ кетті. Қалай Жоқ, шықты? еттің тұзымен күшті болып тұр ғой, иә. Бұл сорпаға жасалғасын. Нағыз наурыз көже болып шықты. Бұндай наурыз көже бірінші рет көріп тұрмын. Сіз Бұндай жаңа керемет. шығарылымның басында наурыз көже жақсы көрмеймін деп айтқан Иә. сәтіңіз бар еді. Иә, фаворитім емес, бірақ мынауысы енді керемет болып тұр енді. Болды. Біздің мақсатымыз осы болған. Позицияны өзгерту. Жақсы ма? Вкусный. Ас болсын. Айтайын ба, неге вкусный сияқты болып тұр? Жаңағы айран қосылып, айранның дәмі ерекше болды да, сонымен. Айран, құрт, бар, иә. қақталған ет және Өте бәрі вкусный. қосылып. Мынаны енді өшіре саламыз, сосын суытуға жібереміз, иә? Біздің наурыз көжеміз дайын болды. Суытуға қойып қойдық бір бұрышқа. Енді сіз бауырсаққа Иә. кірсейік. Негізі әр кезде жаңағы көңіл күйге байланысты қамыр әртүрлі болып шығады. Қазір енді студиядағы көңіл күйге қарап көрейік қандай болып шыққанын. Андай Иә. төңкеріліп жатса, иә? Сырт жаққа. Барабанная дробь. Әппа деймін. Вау. Томбиып тұр ғой. Мен Майымыздың астын қосып қойып. қараңыздар, лайк басыңыздар. Мен бірінші рет халықтың көзінше бірдеңе істеп тұр екен мынандай тамақ сияқты. Иә. Сізді жаңа қырыңыздан танитын осындай керемет бағдарлама демек. Сонымен, енді әлеуметтік желілерде бауырсақтың әртүрлі рецепттері бар. Бүгін біз жасаған бауырсақтың рецепті ол 1 стакан су, 1 стакан сүт, ол яғни 200 грамм. Сосын 2 ас қасық ашытқы, 1 шай қасық тұз, және сары май 150 граммдай, және ұн 1 килограммнан асық керек болды бізге мынаған. Енді біз қазір мынау қамырымызды 2-ге бөлеміз. Мен әзірге бақылап тұрайын. Иә. Сіздің көмекшіңіз. Негізі бар ғой, осы қамырмен ас үйде жұмыс істеген маған ұнайды, себебі бір терапия сияқты. Мынау кішкене как будто успокаивает. Жаңағы Антистресс. антистресс сияқты, иә. Кішкентай балалардың несі бар қандай? Слайм сияқты ше. Ойнайды ғой, сондай сияқты мынау. Бүйтіп қойып қоямыз. Негізі бұл кеуіп қалмау үшін бетін жауып қою керек. Андағымен бетін жауып керек. Біздің жақта бүйтеді. Біз жақта да. Иә. Сосын мынаны домалатып, бұны жаямыз. Жалпы, мен тағы андайды көрдім, бауырсақтарды бәрін бірге сала салады да, сосын үлкен ожаумен бүйтіп алатынды. Бірақ маған олай ұнамайды. Маған андай ұнайды. Бір жаңағыдай осының ішіне сиятын салып, потом аударып, осылай вилкамен алған. Саған қалай ұнайды? Сіз ұнағандай ұнайды. Ал кеттік. Бисмилля. Сіз бірінші салыңыз. Давай. Мынау майы деген күшті болып тұр ғой. Бізде әжеде кішігірім лайфхак бар. Осылай қаттырақ қызарып, сосын бетін бір орамалмен немесе пакетпен жауып қояды. Сол кезде жұмсарады ол. Бауырсақтың мінезі қырсық екен деп па? Аударылмай жатыр деп па? Сіздің
Біздің бауырсақтарыңыз ғой. Хорош. Салдым ғой. Иә. Жаңа айтып жатыр еді, егер жұмсақ болса мінезім күшті деп. Қазір енді аударылмаса, значит, мінезім қырсық деп па. Так, мен сүйікті формаларым керек. Компьютер болды. Құп болады. Жалпы қазір Рамазан айы, ораза ұстап жүрміз барлығымыз. Жоқ, мен ұстап жатқан жоқпын қазір. Ұстап жатқан жандарға қабыл болсын. Ниеттеріңіз қабыл болсын, тілектеріңіз қабыл болсын. Жалпы өзі оразаның несі бар ғой? Ауыз ашқаннан кейін бірден бұндай майлы тағамдар жеуге болмайды деген, жаңа асқазанға ауыр болып кетеді деген, алдымен су ішіп, жаңа құрмамен ашып. Құрманың өзі керемет свойствосы бар екен ғой, бойында қаншама витаминдер бар, и ол күні бойы аш жүргеннен кейін, бірінші болып соны жесең, ол жаңа жетпей қалған витаминдердің барлығын толтырады екен. Иә, содан кейін, біраз жайдан жай құрмамен ашу дегенді айтпайды. Салтанат ханым, сіз бауырсақтың дәмін көре беріңіз. Қалай шығыпты біздің керемет туындыларымыз. Мен сізге наурыз көжесі қоя берейін, оған дейін. Ішін андай болып шықты. Піскен екен. Алға шүкір десей. Андай бауырсақтың іші кішкене воздух болып тұрғаны крутой болып есептеледі негізі. Піскені кішкене крутой болмай қалды о жағынан. Мынау крутой болып тұр деп па? Іші бос. Қалай шығыпты дәмі? Мынау жаңа біз қойдық қой суытуға. Содан кейін құрттың дәмі вообще күшті болып ашылды. Негізі наурыз көжені ыстық күйінде ішеді, кейбір жерде салқын күйде ішеді. Ас болсын. Күшті. Осылайша біздің шығарылымымыз өз мәресіне жетті. Барша көрермендерімізге, назарларыңызға мыңда бір рахмет дейміз. Салтанат ханым, сізге рахмет келгеніңізге, бізді қолдап осындай керемет тамақ түрлерімізге дайындап бергеніңіз үшін. Сізден үйренеріміз, білеріміз көп болды бүгін. Рахмет. Тағы да күтеміз. Иә, шақырғандарыңызға рахмет. Олсың болсын, ақмол болсын, наурыз мерекесі барша халқымызға құтты болсын. Тек жақсылығымен келсін, дастархандарыңыз әрқашан осындай керемет тағамдармен жайыла берсін деп тілейміз. Сіздерге де шақырғандарыңызға рахмет. Сәттілік, жобаларыңыз өсе берсін. Күшті тағамдар жасала берсін. Келесі жолы мен лазанья жасаймын деп. Болды, күтеміз. Иә. Асыға күтеміз. Қазақша лазанья жасаймыз. Оюларымен. Келістік. Барша көрермендерге тағы да бір мәрте мерекелеріңіз құтты болсын дейміз. Келесі көріскенше сау болыңыздар. Ас болсын.